Al, hürmetli tınarmandar, bizim bugünkü leksiyamız könü Hunnu İmperiyası. Biz kazanında Hunnu deyip jürmüz. Onun gün Siyambiler, Rojandar turalı olmaq. Şimdi bu memleketler turalı aytudan burun jalpı kanday bir bektiktin, taypalardın, taypalı odaktardın mədeniyet deydin bulat. Biz oğun da kanday bir osunda taypalar, taypalı odaktar sosun jan bektikler özünün ulttuk mədeniyetini kalıp tasıradı. Alğaşkı mədeniyetleri kalay. Bunlar kay dövrden beri bastap sonday özünün jeke dara mədeniyetini payda boldur. Degen duralı ben bir ekosuz aytkım göp otur. Nege deseniz, jalpı adamzat eki ak türlü önüm öndüredi. Qoğam jağından, älümettik jağından. Birinci materiallık baylık, ikinci ruhani baylık. Materiallık baylık, onun şaruvaşılığı. Sosun ruhani baylığı onu jayagı mädeniyeti. Jır, ölüngü, sosun gün älümettik dünyeler, sosun dünya tanımı degen siyaqtı osunday dünyada öndüredi. Endi osu alğaşkı Hun İmperiyası ornaudan burunğu, bizim jıl sanaudan burunğu 10-8 asır aralığında mana ortalık Aziyada, äsese bugünkü Mongol sürtünde bu tayfalardın tayfalardın odaktarı, birleştikleri ornagan. Şimdi bunlar da kazır. Bizim kalınlar her türlü aytıp jür. Mesela Kıtay'ın direktlerinde jundar, nemese urundar deydi, mandar deydi, iyiler deydi, sonra sonra diller deydi. Bundagı bul atau ne degende sol Kıtay'ın solтүстік şekerasında, солтүстік жағында bugünkü Mongol жері, сосын мына Алашан құмының маңы, Иншан тауының маңы, сосын ана Маньчжурия, Хэнган тау жоталарындағы өмір сүрген халықтарды шартты түрде ат қойған. Мәселен, ди дейді. Ди деген не? Дидің басшылығына бұдар кейде жун дегенді қосады. Бұл географиялық жағынан бөліп айтылған дүниелер. Енді одан кейін мандар дегені жаңағы Маньчжур маңайындағы тайпаларды. Сосын енді Маньчжурдың шығыс жағындағыларды ийлер деп атаған. Енді мына Моңғол үстіртінің солтүстік жағы, сосын мына батыс жағындағы қазір Саян Алтай, Алтай, Орхун, Селенгін бойындағы тайпаларды дилер деп атаған. Ди тайпасы деген кім? Бұлар түріктер. Осыдар жаңағы мен айтқан жоғарыдағы 10-шы біздің жасанаудан бұрын 10-шы, 11-шы, 10-шы, 8-шы ғасыр аралығында мемлекет құрған. Ол бектіктер. Енді оны таза хандық деп айтуға келмейді. Хандықтың алдындағы мемлекет. Міне сол кездегі олар жаңағы мемлекетті басқару әкімшілік жүйесін үштік жүйемен басқарған. Осыған байланысты олардың тарихи археологиялық мұралары сақталған. Қазір мысалы тудың басында ана три зубчатка дейміз ғой. Сол тұрады. Ол орта оң қанат, сол қанат орталық деп біледі. Осыған байланысты мұралары сақталған. Енді осы сол дилердің жұнның ішіндегі ди тайпасының өзі ішінде түзге тарта тайпаға бөлінген, руларға, тайпаларға бөлінген. Мен осылардың бәрінің басын қосып, 8-ші ғасыр кезінде жаңағы көшпелілер өзінің алғашқы бектіктерін құрды. Бұл бектік негізі Қытайлар мен жаңағы оңтүстіктегі отырықшы Қытайлар мен 1000 жыл соғысқан. Онда тарих өте үлкен тарих. Мен осы 1000 жыл соғысып кеп, ең соңында жаңағы бұл кезде де Қытайдың мәселесі өте ауыр болды да, Қытай өз ішінен алғашында осы мына көшпелілердің әсерінен жүз қанша топқа бөлініп кетті. Жүз қанша бектікке бөлініп кеткен. Онан кейін бір отыр ортасында соғыса бірін-бірі жей, бірін-бірін бағындыра келе жеті патшалыққа біріккен. Осы жеті патшалыққа біріккеннен кейін барып, артынан біздің жыл санамыздан бұрынғы 220 жылы жаңағы Шиншоха хан Қытайдың осылардың бәрін жеңіп хан империясын құрған. Міне осы кезде хүннулер не істеді? Хүннулер
күнөлөр да ошол кезде өздөрүнүн жаңы башка тайпалардын басын кошуп, ортосунда согушуп, бирден бирин бириктирип, ошондой тайпалардын барлыгын жупташтырып үстүп алып кеп, жаңы Кун империясын курган. Кун империясы биздин жасарыбыздан мурунку 209-жылы курулду. Ал энди Хан империясы 220-жылы курулгандан кийин жаңы Шиншухай хан 214-жылы кайтыш болуп кетти. Шиншухай кайтыш болгондон кийин Хан империясы тагы да босап кетти. Бир нече топко бөлүнүп кетти. Сонун анын жаңы аскер башчысы, армия колбашчысы ондордун басын кайта кошуп 2006-жылы дегенде, 206-жылы дегенде кайтадан Хан империясын аягына тургузду. Мине ошо эки мына Орталык Азиядагы ошо эки үлкөн империя бүкүл Евразия тарыхында өтө үлкөн реформа жүргүздү. Евразия тарыхынын келбетин, эмдик аренадагы энердин орнун мүлдөм өзгөртүп жиберди. Ана Кытайлар Хан империясы отурукчу халык, отурукчу империя, а биздики жанагы Кун империясы көчпөлү халыктар. Ал энди бул көчпөлүлөр калайча кайдан көчпөлүлөр пайда болду дегенде, булардын чарбачылыгы. Чарбачылыгы мал чарбачылык. Мал жайуу керек, кыста кайда жайуу керек, жазда кайда жайуу керек, күздө кайда жайуу керек, сол малдын ыңгайына карай булар көчүп барып жүрдү. Сондон булар үнүм козголушта. Аны отурукчу элге караганда булар әлемдин, әлемдеги акпаратты жана дүйнө таанымы өтө кең болду. Күн бүгүн мәселен, мине бүгүнкү күн менен айтатын болсок, бүгүн Астанада отурса көчпөлүлөр. Эртең караганда бир сүгүнү Алматыда деген сыякты. Әлемди өзүнүн аукумуна алып таанып түшүнүп отурду. Мине осунун аркасында булар жаңы басы бириккенден кийин үлкөн кудуреттүү империя курду. Бунда бул империяны куруучу Мөйде хаган. Негизи Кытай деректеринде Маудун деп айтып жүр. Маудун деп жазылган. Осы Маудуннун әкесі Түмін Шәнью дейтін болған. Шәнью деген сөз Тәңір құты деп аударып жүр бізде. Тәңірдің жердегі құты. Бір сөйгінде көктегі ұлы Тәңірдің жерге жіберген елшісі. Сондықтан бұл Тәңірдің құты аталады. Бір сөйгінде қан. Қаған қанның орнына одыр сол кезде Хаган хан деген сөзү эле кирмегенде киреп коймаган. Сол кезде булар жаңагы Тәңір құт деп атаган. Мен осы Тәңір құттар алғаш Тәңір құт. Түмін Шәнью емес, Түні Шәнюден бұрын жаңагы дилердің тұсынан бастап құрыла бастаған. Ал одан кейін жаңа Түмін Шәнюдің тұсында ол өзі жаңагы екінші байбішесін, екінші әйелін алғаннан кейін мына Мөде дейтін жаңағы ұлын негізі ысырып тастамақшы болды. Оны жаңағы евжейлерге, евжей деген тайпа болған сақтар негізінде. Сол евжей тайпасына неменеге береді, кепілдікке береді. Сонда жүріп, онан кейін артынан сол евжейлерге Түмін Шәнью өзі соғыс ашады, ашпақшы болады. Осы планын жаңағы Мөде ұлы Мөде біліп қойып, жаңағы евжейде жүрген кезінде қашып шығып әкесіне келеді. Әкесіне келгеннен кейін әкесінің планы мүлдем өзгереді, жоспар өзгереді. Жоспар өзгереді де оған ең алғашында 10,000 бір түмен дейді, 10,000 қол берген әскер. Осы 10,000 әскерді ол кәдімгі күндізіне жаттықтырып отырып сосын бұл әкесі өзінде түбінде опа таптырмайтынын білді. Неге десең, оның тоқалы тоқалы Қытай адам. Қытайдан туған ұлын жаңа Қун империясының патшасы келешек мұрагер болдырмақшы. Сондықтан оны болдырмау үшін қайту керек, жаңағы әкесін өлтіреді. Онда былай істейді олар. Жаңа Сықыратын оқ жасайды, 10,000 әскерді әбден тәрбиелейді, оларды жаттығулар жасатады. Ең алдымен өзінің бір жүйрік атына қарай атыңдар дейді жаңағы әскерлерін. Сол мен мына сіздің енді ең дүлділ атыңыз ғой, бұны не деп атамыз біз деп сөйтеді ғой. Ат деген сөз бітті, бұйрықты орындаңдар дейді. Сосын шара жоқ, атады, атпағандарын тура соларды жазалайды. Оның кейін
Осылай ісе үйретіп-үйретіп, ең соңында жаңағы сол кезде жаңағы аңаулайды. Аңаулап, ап дейді, апқа шығады. Жаңағы тауларда аңдардың бәрін жинап алып кеп бір жерге жинап сосын кәдімгідей атуға түсіп, сол аңдар жинап жатқан кезде алдынан әке шығады ғой. Жаңағы түмен жаныу. Әке шыққан кезде атыңдар дейді. Әскерлерін біраз тоқтап қалады. Біраз өзіне бастап атады. Сонан әкесін өлтіреді. Атпағандар тағы жазалайды. Сүтіп темірдей тәртіп орнату арқылы әкесінің қандық тағын бұлтартып алады. Сосын бұл әскерлерін керемет жоғары сол замандағы ең жоғары дәрежеде тәрбиелеп, маңайында үйсін бектігі дейді ол кезде, үйсін бектігі. Сол үй жерлерде, сосын кейін сол маңайдағы 36 тайпаның барлығын өзі қоласын енгізеді. Онан бұдар осын қоласын енгізіп алғаннан кейін дұңқу, жаңағы ол кезде дұңқу дейтін мына хэнгана су дейміз, хэнга жотасы дейміз, шығыс Монғолиядан ары қарай қазіргі Маньчжурияда. Сол дұңқулардың патшасы бұған елші жібереді. Мына сізде бір әдемі жүйрік, керемет жүйрік атыңыз бар екен, дүлділ қазан аты. Соны маған беріңіз дейді, сұратады. Сосын жаңағы Мөде қаған өзінің уәзірлерімен әңгімелеседі ғой. Мына атты береміз бе, қайтеміз деп. Сосын біреудер отырып, сіздің ең мықты сенімді атыңыз соғысқа мінетін, бұны қалай жібереміз? Біз дұңқудан қорықпаймыз, қорқатын ешнәрсеміз жоқ. Онда біз соғысу керек дейді. Енді біреулер жоқ, берейік дейді. Сонымен өзі шешім шығарып, ол атты анадағы беріп қоя береді. Екінші рет әйелін сұрады, бір жаңағы Мөде ханның әйелін. Бір тоқалын сұратады ғой, дұңқудың ханы. Соны сұратқан кезде, тағы да уәзірлермен сөйлескен кезде, уәзірлер біздерге атты бердік. Енді сіздің әйеліңіз неге береді екенбіз? Сіздің жарыңызды. Қойныңызда жатқан әйеліңіз, ханымыңызды сол жаққа беретін не болыпты? Деген мәселе қояды. Бірақ олардың сөзіне көнбесе, беріп қоя береді. Үшінші рет дұңқулар тағы кісі жібереді, елші жібереді. Елші жіберіп, мына екі елдің ортасында бір кішкентай жер бар. Құм, адам өмір сүрмейді, ыстық. Осы жерді маған беріңіздер дегенде айтады. Сол кезде тағы жаңағы неменемен уәзірлермен ақылдасып сөйлесіп отырып, келіседі, ортасын салады. Сонда енді сіз маңдайға басқан атыңызды бердіңіз, жаңағы дүлдігіңізді бердіңіз, қойныңызды жатқан қатыныңызды бердіңіз. Енді ол кішкентай жапырақтай жерде не бар? Адам өмір сүрмейді, бере салады. Сол жер деген сонда анау айтады, Мөде айтады. Жер деген халықтың табан тіреп тұрған нағыз алтын қазына. Жерден айырылсақ, елден айырыламыз. Жерден айырылсақ, мемлекеттен айырыламыз. Сондықтан жер дегеніңіз ұлттың, мемлекеттің негізі, фундаменті. Деп жаңағы берейік дегендерді жазалап, бермейік дегендерді қолдап, соның бұл атқа қонып дұңқуларды соның бытшысын жағып қоласын енгізіп алады. Осыдан кейін бұл енді күшейді. Күшейгеннен кейін жаңағы ғұндар, жаңағы Мөде бастаған ғұн империясының армиясы қытайдарға шабуыл жасайды. Қытайдарға шабуыл жасап, біздің жыл санауымыздан бұрынғы 776 жылы үлкен соғыс ашады. Сол кезде Қытайдың патшасы өзінің армиясын өзі алып келеді, қол бастап алып келеді. Одарда жаңағы 7 күн, 7 түн соғысып, оларды жеңіп, сосын қоршау қалады. Қоршау қалғаннан кейін сол кезде жаңағы Мөде ханның әйелі айтады. Бұл Қытайлардың жаңағы хан империясының патшасын өлтіру оңай, бірақ оның келешегі қалай болар екен? Келешекте біздің өзімізге оның үлкен зардабы тиюі мүмкін. Бұл бір. Екінші, біз бұларда парасатты көрсетуіміз керек. Жаман жақсы болсын ол патша. Патшаны сын өлтірмей жол ашып беріп, жаңағы қоршау тағылған патшаны, Годи патшаны шығарайық дейді ғой. Оның сөзінде көніп Годи патшаны шығарады. Сосын келісім жасайды, келісім шарт жасайды. Сонда келісім шартта
700 жыл санаудын биздин жыл санаудан мурунку 776 жылдан баштап 133 жылга дейинге 60 жыл бою 60 жыл бою 60 жыл бою кундарга салык төлөп туруу керек. Асосун жаагы бидей менен канымдау керек. Жибек торгундар менен канымдау керек. Кундардын сураганын барын алып туруу керек. Салык төлөгөн туралы жаңы айттым. Мен осы сыяктуу жумуштарды дарга кол коюп, соны ону мен коймой кунун кан империясынын патшасынын кызын әйелдике сурайт. Ону да берет. Осынын бәрине Кытайдын жаңы кан империясынын Кодихан кол коюп түшүп берет. Сосын бул заңды жаңы бул энди заң болду. Эки элдин патшасы кол коюп бекиткенге бул энди заң. Мине осы заңга кол койгонунга Кытайдын жаңы ордасындагы, патша ордасындагы вазирлер, батырлар бул энди Кытайдын тарыхындагы эң үлкен позор. Буган дейин көчпөлүлөргө булайча түшүп берип, алардын айтканына көрмөгөнбүз деп катты намыстанат. Осыдан бир кээ бирөөлөр өзүн өзү өлтүргөндөй жагдай болгон. Мине осы мен бул заң жаңы жыл санаудан мурунку 176 жылдан баштап 133 жылдын аралыгында 60 жыл бою иске асады. Осы 60 жылдын ичинде 10 ирет толуктуруу жүрүлөт бул заңга. Мине үстүп барып бул Кытайдар энди ошол 60 жылдын ичинде Кытайдан сондай бир мыкты патша туумады. Сосын кийин Уди хан дейтин патша, Уди патша чыгып келди соңунда. Ол биздин жыл санообуздун 147 жылдары чыкты. Сосын бул энди биз эми өмүр бакый бул гундардын табанында жүрмөгүбүз керек. Сондон стратегия, тактика колдонуу керек. Ол үчүн кайтуу керек. Ана батыстагы Кытайдын эмне гундардын батысындагы үйсүндөрдү тартуубуз керек, иочилерди тартуубуз керек. Башка ким бар? Осторго тартуубуз керек деп отурган элчи жиберет. Ал элчи жиберген кезде үйсүнгө барган элчисин жолдо кимдер устап алып, гундун аскерлери устап алып 10 жыл кой бактырат. Анын эти аны качып чыгып эптеп сонун мен ары карай иочилерге барат. Иочилерге барып барган кезде иочилер айтат: "Биз ол жерден кеткели кай заман. Энди биз гундар менен согушатын жагдайыбыз жок. Сондуктан бизден аулак жүрүңүздөр" деп. Энди сол анан кийин кайтадан үйсүнгө кайта элчи жиберип отуруп, жаңы кыз берип, ар түрлүү жаңы асыл тас, акча, алтын, күмүш, башка дүйнөлөрдү берип отуруп, үйсүндөрдүн бегин буда Кытайдар өзүн колдоно түшүрөт. Сүйтүп барып бир жагынан күчөйүп, Кытайдар күчөйүп, сонун кундуларга карай чабуул баштайт. Осы кезде кундардын жаңы шаниулери, таңыр куттары, кандарынын ортосуна такт талаш күчөйөт. Осы такт талашынын эсеринен болот да, келе-келе анын ичинде кытайчыл топтор көбөйөт. Жаңы Кытайдын жаңы алтын, күмүш, жибек жана торгун сыяктуу дүйнөлөрүн сатылган, акчасына сатылган, алтынга сатылган шаниулерди өздөрүнө Кытайдын кан империясынын жаңы Уди хан пайдаланып ортосунан кундуларды жарат. Сүйтүп барып бул эки ортода кундулар, кундар экиге бөлүнөт. Батыс кун, чыгыш кун деп. Осы кезде Жижи шаниу дейт. Казакча тезек таңыр кут деп атап жүр биздин тарыхта. Ол киши Оркундун боюнан туура көчүп өзүнүн калкын эртип Алтайга келип, Алтайда кыпчактарды сосын жаңы Динлин дейт, башка түрк тайпаларын илестирип, сосын мына Таңыр тауына келип, Таңыр таудан Жетисууга келип, сол Жетисууда орда тигип, анын осу Ул дала аркылуу мына Сыр бою менен жүрүп отуруп, казиргі біз Волга дейміз ғой, Эдил өзені. Сол кездегі атауының өзі Эдил екен. Эдил деп көне түркі руникалық жазуда Эдил деп шығады. Осыған келіп тұрақтайды. Енді соның ұрпақтары, жаңа Жижи шаниудің ұрпақтары
Артынан мына жа Венгрияга чейин барып согушас аны Византиянын кан патшасын дилдетип остарды өзүнө каратып коласына устап адам дегенди алып берем дегенин берип жүргөн Эдил патша сол жаңы Жижичанидин кийин курпактары. Мына ошондой жагдайда алгачкы гүн империясы экиге бөлүнүп сонун энди шыгыс гундар жаңы Моңгол жеринде калган, Кытай жеринде, бу Кытай жер дегенде бүгүнкү Орус дейт ички Моңголиянын жеринде калган Иншан тау, Наньшан тау, жаңы Хиянган жотасы. Да калган, сонун Алаша акымдын боюнда калган түрктөр, түрктөр дейме гундар тагы да ичинен оңтүстүк гун, солтүстүк гун, батыс гун, шыгыс гун деп төрткө бөлүнүп кетет. Баарлыгында Кытайдар жаңы эритип, бирине бирин каршы коюп, жаңы гун империясын усактатып, ушинтип отуруп гундун империясын биздин жыл санообуздун 97 жыл дегенде кулатып бүтөт. Мен ошол кезде ошолайша үлкөн тарыхый трагедия аякталат гун империясынын. Энди ошо гун империясы кулагандан кийин анан шыгыстан келген жаңы сямбилер дейт. Сямбинин негизи башчылары гундар, шыгыс гундар. Халкынын көбү дуңкулар. Ошондон чыккан Таньшухай деген киши эл баштайт. Таньшухай сол жаңы патшалык отуруп, сямбилердин патшасына патшасы болуп 154-жылдан баштап, 55-жи 156-жылдан баштап сямби мамлекетин куруп, сонда өмүр сүрөт. Таньшухай өтө жаунгер, сосын кийин мыкты аскерий колбашчы, эрекче сондай батыр ошондой адам болгон экен. Сол Таньшухайдын тусунда сямбилер өз ишинен бөлүнгөн жок. Жүрүп Таньшухай 40 жыл эл баштагандан кийин кайтыш болот. Таньшухай кайтыш болгондон кийин анын кийинки урпактары сол патшалык сямби патшалыгын алып жүрө албай, бул патшалык эрип кулайт. Энди ошол кезде бул Таньшухайдын эл курган жайга сямбилердин жанында Охуан дейтин дуңку тайпаларынан чыккан бир кичкентай бектик болгон. Ол бирге кулайды. Сосын Муюн деген бектик болгон, ол да кулайды. Тобалар бар, Тоба бей. Энди сол 1350-жылдары жаңы Тоба бектигинин көсөмү Либей деген киши көсөмү болот. Ол өзү дүз эки жасап кайсы болгон. Өтө мол жасаган адам. Сонун урпактары элин баштап жаңы Тоба бей мамлекетин курат. Тоба бей мамлекетин куруп, сонун анын алгачкы үлкөн улу Либейдин үлкөн улу Тоба Илүү деген киши. Тоба Илүү Кытайлар менен өтө жакшы катнашта болот жаңы. Кытайлар менен өтө жакшы катнашта болуп, содордун колдоону алып, сосын жалпы калкына ортосуна Кытай маданиетин энгизүүгө бейимделе баштайт. Ал ошо жүргөн кезде анан кийинки бул Тоба Илүүдөн кийинки ордуна келген 1-2-3-4 кандан кийин ордуна келген Тоба Гүй дейтин патша чыккан. Бул жаңы Моңголда болсо Моңгол үстүндөгү түрк тайпаларынын баарлыгын өзүнө токком өзүнө каратып, мына жагында Таңыр тауына чегим, мына жагы мына Тибет, Таңгыт, сосын мына Хуанке өзөнүнүн ар жак бери жагы, солтүстүгү, оңтүстүгү. Хуанкенин маңайы жок, гун дәвринен баштап, гундан мурун да Хуанкенин оңтүстүгү да солтүстүгү да Сарыөзүн кой Хуанке деп отурганбыз. Түрк тайпалары өмүр сүрүп турган. Осулардын баарлыгын өзүнүн кол астында каратып, үлкен империя курат. Шыгысы Маньчжурия, солтүстүгү жаңагы болсун Байкал,
Amur, solüstük şıkkı Amur deyin siyahtı. Mino minus oy batı, endi bulay ğıray Balkashka deyengi aralıkta ülken imperiya uğradı. Osu imperiya kurganın giyin, bu endi köbünde mino solüstük şıkkı ğıray köp köngül böyle alınmaydı. Özünün kalkın, kalkın Kıtaylandırı ışın kerimet kirseydi. Şeyge mal çarvaşım elinden satın Kıtaylarda егин сен тобаларга егин эктиреди. А жер эметин жагы жер чарбачылыгы менен айланыштырады. Сосын малдардын баарын курткузуп, отуркуш болдуруп, көшүп конуп жүрүүдүн токтоткузуп, сонун мен булар отуркуш калып калат да, ардынан булар жагы мемлекеттин атын Yuan Bey de batak etken, de batakan. Al Südötüra, bu kısı öde kızık, men Kıtay'dan patçası emesimin. Yuan Bey degeniz, bizden Yuan Bey, Tobalardan patçası emin. Toba kalkışın ömür sürümün. De, üstüp, ant birgen, jene soğuyucu jumus istigen, bırak kalkka, jene Buddizm de engizu meselesine bol kattı kırsaydı. Жаңа буддалык чиркөөлөрдү курат. Бир кезде бул 6780 чиркөө куруп, онда 13900 шакирт дайындаган, мүриттер дайындаган. Бир жылдын өзүндө маселен. Деген сыяктуу сондай шакирттер окуган. А сосын жаңа чиркөөлөрдү өтө көбөйттү бул. Халкын жаңа буддизмге эңгизип Sonunda özünün halkın sonu Kıtay tildi boldurup, bara bara Kıtay tildi okup etti. Sonunda Kıtaylanıp etti. Olsa ise Kıtaylanan Toba Bey memleketi, bundan neyizin de arıcağı Türktür koy bayağı. Bundan Türktür. Sonunda ne var? 4-5 asırdan ortasında ben de 100 mınday Türktür. 100 000 Türk'te, 100 000 Türk'te adam dediğiniz ötülgün adam, ötülgün insan, bırak Kıtay'ın adam. Özünün ulttuk, tilin, medeniyetin, çarvaşlığın bırak özgürtüp, Kıtay'ın adam özgürtüp şağa geldi. Mine, olsa Toba Bey, artından onun memleketi, bizim zamanımızın 535 yılında gelgen kezde ortasına kağı jarıldı. Tağı da tahtalas. Tağı da patçalarının Kan sarayındağı talas, kan sarayındağı şaykas, kan sarayındağı Allah'ızdık. Ostan bu ikki bölünedi. Min osu kezde 545 yılı bizim Köktürk İmperiyası kağınat kuruldu koy. Sol kağınat kurulgan kezde sende Köktürk'tün kanını aytatın sözü var. Min o Kıtay'dan iki balası aman bolsa men kalkım karnaşpayt dep. Odar ünömü Köktürk'törge kezinde Salık tölüp tırgan. Mine sonunda bu Toba Bey jenge, Yuan Bey de batalıp, ondan sol jenge ekke bölünüp, ekke bölünge gizde sol tüstük bey, on tüstük bey, de bir ekki meleket bol, bakırı Sü İmperiyası'nın kolasına kirip, jenge, Kıtaylangan Tobalar, Türktür, özünün ulttuk, dastur saltından müldem ayrılıp, Жер бетінде тарихи аренада Тобо деген ұлт қалмай осы мен Қытайға сіңіп кетті. Ал енді оның ең үлкен тағы бір мемлекет, мына Орталық Азияда құрылған мемлекеттердің бірі Жужандар. Жужандардың ерекшелігі бір қызық. Енді сол кезде мынау бұдар енді Таншоқай болсын. Жаңағы оның алдындағы ғұндардың мөдесі болсын. Қолын әскер түскеннен кейін бұдар Жаңа патшалык тақты, қанның тағын тартып алу. Жанына өздерінің тайпаларын қосу. Содардың күшімен, халқының күшімен немесе бір топ құрып алып, сол жаңа орталық қандықты құлатып, соның орнына өздерінің қандығын құрып отырған. Мысалы, Жужанның мына Мөгули дейтін ханы алғашқанда дәл сондай адам болған. Мына Мөгули деген өте қызық Мынау жаңағы кезінде жаңағы Тобаның Лебей көсемінің тұсында бір мына
şaşı kabağının mına kırpın neminesine kabağının üstündeki mına kasına deyin birik bitken osunda bir adam tavıp aladı. Tavıp aladı da jas bala koyundu. Tavıp aladı da onu terbiyelip özünün askerine kosadı. Sonra askerinde jürüp onun ol arqaray bedel alıp küşüyüp sonra attı askeri baskaratın osunday armiyanın bir ülken divizyasının bastığı şey bolup kedi. Şu jürgen kezde bul özü bir katelik çıkarıp koyup sonra kaçıp çıkıp yani Toba armiyasından Toba armiyasından kaçıp çıkıp dağı bülük janına 100'den astam askerlerdi alıp Mongol sürdünde geledi. Bunlar mana Gavoça dedi Gavoça Dinlin. Dinlin degenler Türkler. Türklerdin bu Gavoça Dinlinlerdin o 23 ülken tayfası bolgan. Osların içinde osların içinde Şuntulin degen tayfa. Kıtayça yazganda mınaw. Şuntulin tayfasının kösemine gelip biz birigip ömür sürük. Келешек үлкен қанды құрайық деп алдап түсіріп соның сеніміне кіріп сонымен осыны осыған ексейді. Сүйіп ексеп олардың жаңағы өзінің сенімін әбден алып кеткеннен кейін Шүнтулин тайпасының көзімін өлтіріп бұл Шүнтулин тайпасы жалпы сол кездегі динлиндердің түріктердің сол кездегі түріктердің жаңағы ең бір мол адам мол тайпа екенде Osur malda mol, şarvaşlıda mağam, askeri küşüde jaksı, osur kolga tüsüret. Basa tepelerin bende ola ola. Bunlar sonan küşüye küşüye kilit dağı, mana Altay dağı Türk tepeleri, yani sonun Jetsu, mana Jetsu'a tayap kep, Tengirtau'nun son tüsüngde tepeler, ortüstağı tepelerin barlığın javla bap, Жузан империясын құрады. Мен осындай жағдай болған сол жаңа Моголидің кейінгі ұрпақтары, ұрпақтарында осы неменің құрған Анаго деген соңғы патшасына дейін 17 патша өмір сүрген. Сол 17 патшаның патшалық патша қан ғой. Одан кейін бұдар жаңа түріктерге мен Türklerге соғылып, жеңіліп, ақыры бұдар жан жаққа тарап кетеді. Оның біраз Амур мөрін дейді, Амур дариясына қарай кетеді, біраз Маньчжурияға қарай кетеді, біраз мына Қытайға қарай кетеді, біраз мына батысқа қарай түрік тайпаларының ішінде сіңіп, бұл ізі түссіз жоғалады деген сөз. Жужандардың енді бір ерекшелігі бұндар. Бұдардың тұсында бұдар Kan, kakan деген сөзді пайдаланған. Мемлекеттік терминге. Жаңа жоғары айтқан ғұн дәуірінен бастап, ғұнның алдыңғы дәуіріндегі жаңағы дилдер, түріктер, дилдер, динлиндер, түрік тайпалар, бектіктер, оның қандықтар, оның ғұн империясы, а одан кейінгі Сиян би болсын, одан кейін мына Жужан, жаңағы Тоба би, бұның барлығының мемлекеттік ел басқару структурасы құрылымы бірдей. Жаңағы елді басқарғанда әкімшілік жүйесі ең алдымен оң қанат, сол қанат, орталық. Өзі адам қандай, мемлекет сондай болу керек. Біздің жыл санамыздан бұрынғы 10 ғасырдан бастап, бұдар қолданған. Сондықтан бұдардың ел басқару системасы еуропалықтардан да бөлек, қытайлардан да бөлек, басқа мына парсылардан бөлек. Өзінің ұлттық психологиясы мен ұлттық ерекшелігі бойынша жаңағы елін басқару, сонда әкімшілік іс жүргізу мәселесін өздері жасап шығарған. Бұлардың бір ерекшелігі басқаға табыну, немесе басқаның мәдениетіне сіңіп кету жағынан қатты сақтанған, әсіресе Қытай мәдениеті. Қытай мәдениетін аулақ кету. Бірақ Қытайдан алғандар да көп, Қытайға бергендер де көп. Жаңағы ғұн дәуірінде бұдар жаңағы ғұн дәуіріндегі 7-8 ғасыр кезінде 4-5 ғасыр кезінде әсіресе сол 6 ғасыр кезінде жаңағы дилдердің
ak di, kızıl di deyit, ortalık di deyit. Ostardın askeri jüyesin budar keremet kılaydar zerttegen. Jaq ondık sistema. Askeri jüyes budar ondık sistema men jürülgen. Ondık, düzdük, beş yüzdük, mıngdık, beş mıngdık, on mıngdık. On mıngdık da tümen deydi. Osu jüyen qat zerttegen sosun budar jaq jeñil at asker. Soğusu, odan taktikası, oslardı katı zerttegen. Onun sırtında, jaŋa askerleri, endi Xitaydan kiyimdirge salbırağan, köbünde odan arba minip jürüp soğusatın, jaŋa askerleri de sol köl bürögen, soğusqa arnalmağan kiyimder. Sonda biz mına oksap jüre beretin bolsaq, biz eşi uaqtta mına köşpelilerdiñ, köşpelilerdiñ, biz jeŋe almaymız. Sodardın kulu bulamız. Sonunda kaydı görek. Biz askeri kural jabdığımızdan bastap, mana kiyimizden bastap, sonsun jılkı paydalanu, at paydalanu, onun atabizelderinden bastap, köşpelilerin alımız gerek de. Sonsun köşpelilerin kiyimin, askeri kiyimin, Kıtay'dan jayagı, Han İmperiyası olsun. Odan burun jayagı, хандықтар болсын, бектіктер болсын. Осының барлығын кезінде сол көшпелілердің киімін пайдаланып отырды. Үйтпесек, біз бұдарды еш уақыт жеңілмейміз. Сондықтан көшпелілердің өз тактикасын өзінде қарсы қолданып отырды. Отырмақ, олардың мынандай бір жағдайы болған. Мәселен, соғыс құралдары kılıçları. Ya kılıç akindak deyimiz, kılıç deyimiz. Osırma soğusun kezde alqaş kezirdi. Ya türkler ana Kıtaydardın kılıçın bulay urgan kezde Kıtaydardın kılıçları pıçıt bolup eşen qum bolup sınıp ketip oturgan. Sonra ana ja ondardiki eş kanday bilinbeyt. Ötkür ötkür qalpımen qılayğı düzden bayıspayt. Temir berik бұл қалай? Бұл темірді қалай шығарған? Қалай шығарғандай өткір нәрсеге бұл темір жасап алған? Деп сосын жаңағы өздерінің тыңшыларын құмдардың ішіне жібереді ғой. Құмдардың ішіне жіберген кезде бұл жаңағы темірден қылыш соғады екен дағы оны сынаппен суырады екен. Сынаппен суырған қылыш берік. Албат сынып кетпейді, сосын дүзі байырылмайды, осындай екен. Осының бәрін одар кәдімгідей зерттеп, біліп, өздеріне осына пайдаланып отырған. Сосын ат, соғыс аттар деген бір бөлек. Соғыс аттар қазір, мысалы, біздің көкпар тартқан кезде, көп шебер көкпаршылар аттың дізгінің көп ұстай бермейді ғой. Тақыммен қысып, тақыммен ғана былай айландырып жүріп отырады. Сол сияқты соғысқан кезде ат үстінде жаңағы шауып бара жатып, қашып бара жатып, немесе шауып бара жатып, аттың үстінде тұрып алып садақ атқан кезде ана ат үстіндегі адамның қимыл қозғалысымен жүреді екен. Қимыл қозғалысы. Садақ атқанда кедергі болдырмайтындай. Аттарды солай үйреткен. Міне осы сияқты өте тонкий дүниелердің барлығын Қытайдар көшпелілерден алып отыр. Сонда бізден одарында алғанда бұл. А бергенден бол. Ал енді мына сол жаңағы айтып отырған замандарымызда тек ғұндарда. Ғұндар сплошный көшпенді болды деп айтамыз. Жаңағы киік үйде отырған, ешқандай немене салмаған, қала тұрғызбаған деп. Оның бәрі соңғы кезде археологиялық мына қазба жұмыстарында анықталып шығып отыр. Тек көшпелілердің, соның ішінде ғұндардың дәуірінде, қондардың дәуірінде 20 қала болған екен. 20 қала. Сол 20 қаланың орны анықталды. Қазір соның екеуі мына Шита облысында. Біреу Еблік дейтін қала. Сосын мына Моңғол жерінде, сосын кейін мына Немеде, Ішкі Моңғол жерінде, Қытайдың қоластындағы Ішкі Моңғол жерінде
kalılar anıttalı batır. Şimdi osu joğukta gine bir kabar aldık. Jäge kundardın astanası bolgan Lunchan kalası deyit. Lunchan degen sözüngüz söz Uluw kalası degen söz. Osu Uluw kalasının orun taptık dep aygalap jatır. Bırak endi kebir kalımdar, Mongoldun kalımdar ay mınau emes bolu kerek. Biz kişkene bizdin arheologtar kişkene artık ketip kalgandai boldu. Не болса қаза келе бұның бәрі белгілі болды ғой деп осындай мәселелер айтып жатыр. Сонда 20 қала болған. Ал енді тұрақтар мол болды. Оның сыртында бұдар өздері егін еккен. Және жаңа тұрпан. Тұрпан ойпат. Сосын мына Жетісу бойы берге, шығыс Жетісу. Тәңіртауының бойы. Сосын мына Нәншән Инсан. Энди булай кыры минус ойпаты. Сосын Орхон Селенге бойундагы өзөндөр боюна бутар көп эгин эккен. Ал эдердин типти кейбир муну Орхондун бойундагы Скылатын Скылатын артынан Кытайдарга бана Кытайдын хан империясынын өдү баштаган аскердер келип, кунуударды издеппесе орнунан таппайды го, жалп козгалыс өтө күчтү. Казир мен жерде болсо Энди 1-2 сааттан кийин ал казир Караганды немесе анау Актөбөдө турат деген сыякты. Келсе эч ким жок. Скылат тур. Скылаттын ичине кирсе калың бидай. Пәлемпай канар бидай. Сонда аны кайдан алдылар? Аны Кытайдар берген жок. Өздөрү өсүргөн. Ал экинчи бир эрекшелиги мына металл кортуу жагынан бул кремет болду. Маселен, металлды кортуп алды. Көрік дейтін болады. Көрік пен металлды қорытып, жаңағы ағызып, тауда кәдімгідей оны орны металл қорытатын пештің орындары қазір мол табылып жатыр да Монғолияда, әсіресе Алтай тауында, Хангай тауында темірді қорытып алады екен. Сосын жаңағы одарды бір формаға енгізіп алады. Сосын қыста жаңағы көрікті орнатып, көрікті орнатып. Şeye tağa çekesin, ıdıs ayağın, sonsun jağı qaru jarağın, degen sıyaqtı temirge baylasın, ne dünyası var, son sizde beret. Al en jaylauga çıkkan kezde, nemese köktümge bolganda, körügün alattağı, jeñil go işteme joq. Endi körükti köp adamda körmögen bolu kerek, biz endi jasayımız sonu sol körükti basıp östük. Jağı bir formağa tüsügen temirde alıp barat dağı. Көрікті жаңағы орнатады. Көрік орнату оп оңай, көп болса бір 10-15 метр ішінде орната салады. Сонан көмір, тас көмір немесе ағаштың көмірін пайдаланады дағы. Сонымен жаңағы өзінің шаруашылық дүниелерін өндіріп отырған. Сонда мына Қытайдар жазады. Құндарда қол өндірісі, қолөнер өндірісі қатты дамыған деп айтады. Жаңа ғұндардан бұрынғы жаңа сақтар, біз енді сақ деп жүрміз, скип деп жүрміз. Осылардың барлығы сол ғұнның алдыңғы дәуірі ғой. Сол кездегі сол алдыңғы дәуір кезіндегі мына сақ скиптердің жаңағы зверин стилі дейміз ғой, аң стилі. Сонда ғана өнер. Анау өнерді жасау бүгін ешкімнің қолы, көп адамның қолынан келе бермейді. Сонда ғана шыңау өнер дейміз ғой, біз чеканг. Орысша чеканка дейді. Сонда ғана бұғылардың, жаңағы қабандардың, аттардың, сосын жаңағы малдардың әртүрлі бұғыларды, сосын немелердің тәу ішкі деген сияқты. Осы сияқтардың суреттерін чеканкамен, шыңау өнерімен жасап отырған. А оны ғұндарда жасаған. Оны көптеген дүниелерін қазір археологиялық немен арқылы қазба жұмыстары арқылы табылып жатыр. Енді ол көбі жаңағы ішкі Монғолия, Қытай жеріндегі. Сосын мына сыртқы Монғолия, мына Монғол сүрті, сосын мына Байкалдың шығыс жағы Саян Алтайда жерінен бұл өте мол табылып жатыр. Ал бізде неге табылмайды? Оның дәуірінің дүниесі. Мына Совет үкіметінің 70 жылында небәрі 16 ақ моласы қазылды. Мен білмеген. Қазір Қазақстанда ғұндар туралы ғылыми бір дұрыс мақала жоқ.
А Қойшығыр ағамыз жазды. Қытай деректерін пайдалана отырып, сосын өзінің өнді бұлай енді түсінігі бойынша қосатынын қосып бірнеше кітаптар жазды. Ғұндарға байланысты, жаңа сиямбелерге байланысты, жүзжандарға байланысты. Ол бір жағы таза ғылыми жұмыс емес. Бұл пропаганда, насихаттаған сол замандағы дүниелерді. Сондықтан бұны біз тарихи тұрғыда нағыз ғылыми факт арқылы шарық бөліміз керек. Сонда ғана біз ғұндардың, сиямбелердің, жужандардың тарихын толық жаза алатын боламыз. Жаңа мен жоғарыда айтып кеттім, жужан империясын құрушылар әшейін бір жауынгерлер ғой, сайып қырандар. Сайып қыран жанында жүз қанша солдаты бар, жетіп келді дағы жаңағы түріктердің ең бір мықты тайпасына келіп келіссөз жүргізіп олардың содағы сүйенді. Оның кейін біраз күшейіп алғаннан кейін олардың өзін көсемден құртып жіберді дағы ана үлкен тайпаны қолға алды дағы сосын кейін жужан империясын құрып отыр. Көрдіңіз бе? Бүгінгі осындай момын қаған да сондай. Момын қағанның өзі көктүрік дәуірін көктүрік империясын құрған да солай істеген. Мына көшпелілердің мемлекет құру ерекшелігі біздің бүгінгі ойлау шеңберімізден мүлдем бөлек. Мүлдем бөлек. Біз айтамыз, заң болу керек, закон болу керек. Немесе мына мұрагерлік болу керек. Мұрагерлік әбден бертінде. Ол мұрагерлігі бертінде. Оның империясының кезінде болды. Күшті мемлекет құрды. Ал енді басқа ұсақ қандықтардың көбі басып алу. Мәселен міне өзіміздің Шығыс Түркістанға кедандар келді ғой. Кеданның келді дағы, әскермен келді дағы, найман керей әскерлерін адам тайпасын әскерді қосып алып келді дағы жаңағы Лао мемлекетін. Немесе оны Қара Қытай қандығын құрды. Олар сол үшін кәдімгідей сайып қыран жауынгерлер атты әскер отырғыш халыққа жетіп келді. Адам шошиды. Ана отырғыш халықта әрбіреуінде күресетін оның қолында қару жарақ жоқ қой. Түк те жоқ. Бас басып алды да қандарын өлтірді де өздері ортасына мәселен мемлекеттің басына шығып алды. Осындай жағдайлармен көп келген жағдайлар бар. Жалпы біздің көшпелілердің дүниетанымы, соның ішінде наным сенімі, біз наным сенім деп айтып жүрміз ғой. Негізінде бұл дін өзі. Ал тәңірлік дін деп жүрміз ғой. Тәңірлік дін дегеніңіз не? Бұл біздің жыл санауымыздан бұрынғы 40 мың жыл бұрын пайда болған нәрсе. Мәселен біздің жыл санауымыздан бұрынғы 40 мың жыл бұрын біздің Орталық Азиядан Беринг немесе арқылы, Боғаз арқылы Америкаға өтіп кеткен анау үндістер бар ғой. Содар, сосын 12 мың жыл бұрын тағы өтіп кеткен үндістердің барлығы. Барлығы бізден кеткендер. Олардың мысалы мына қимышағының үстінде көк немене бар, меңі бар. Көк толбы дейді. Көк толбысы бар. Осы жерден кеткен. А осылар да тәңірі тәңір дейді. Тәңірлік дінді тұтынады. Тәңірлік діннің өзінің қандай бір діннің өзінің сипаты бар. Оның жаңағы құдайы болу керек. Сосын жаңағы басқа-басқа ерекшелік дүниелер болу керек. Соның барлығы сол тәңірлік дінде сақталған. Бірақ ең ерекшелігі тәңірлік діннің кітабы бізде сақталмаған. Ол енді көшпелі халық қой. Көшпелі халық болғандықтан мүмкін болған шығар. Жаңағы әртүрлі философиялық ой тұжырымдары болған болу керек. Ол біздің дәстүр салтымызда сақталған. Мысалы күнге қарап, айға қарап жүріп отыруға болмайды, көпшілік жүруге болмайды, есікті керуге болмайды, өзеннің суына кір жууға болмайды, ақты мына сүтті, сүт айрандарды өзіңе құюға болмайды деген сияқты дүниелердің барлығы осы тәңірлік діннің келе жатқан дүниедер. Сондықтан бұны тәңірлік дінді, негізінде тәңірлік діннің атауы
Тәңірдің немесі екен. Мына көктүрк дәуіріндегі текстерді оқыған кезде бүгу дейді. Бүгу дейді. Бүгу. Екен анықтадық біз. Тәңірлік дін дегенде шығарған мына германияның ғалымдар. Біз күлтегінде Тәңірі деп болмыш, елетмиш білік ағам мен деп. Тәңірі, Тәңірі тек Тәңірі деп болмыш. Деп айтылады. Бірінші сөйлем. Соны одыр алдағы мына діннің аты Тәңірі дін екен деп болды. Ал енді монғолдар айтты. Монғол Тәңірі деген сөзді одыр көк аспан деп оқты. Аспан деп оқты. Аспан. Аспан деген сөз бізге келген сөз ол не? Аспан деген сөздің өзі біздің ұлттық сөзіміз емес. Бұл парс сөз. Біз аспанды көк деп атағанбыз. Көк. Жа, көк түрік деген кім? Біз аспан түріктеріміз. Тәңірдің жерге жіберген өкілі. Жаңағы білік ағандар, күлтегіндер, құтлық қағандар, момын қағандар солардың өкілі. Деген бағаны беріп тұр. Осы философиялық дүниесін біз әлде де тереңдеп зерттеуіміз керек. Бұл шала зерттеліп келе жатыр. Айтады ана көне түркі жазбаларында Тәңірі ме, көктегі Тәңірі ме дейді, көктегі Тәңірі ме. Жердің неменесіне ұшырағандықтан, қарғысына ұшырағандықтан, мына түргеш тайпасы бізден жеңілді деп айтатын жерлер бар. Енді осы сияқты әдемілеп келтіреді одар. Міне сонда әрине Тәңір деген құдай. Біздің санамызда, мына біздің қазақтар да, сосын басқа түрік халықтарының барлығында Тәңір дегенді құдай ретінде қарайды. Ал монғолдар Тәңір дегенді көк деп түсінеді, бірінде аспан деп түсінеді. Осындай бір ерекшеліктер бар. Осы жағынан біздің кейбір ғалымдар жаңағы монғолдық түсінікпен кетіп қалады, ол олай емес. Енді бір сіздерге түсіндіруге айтатын бір дүние, жаңағы жоғарыда айтайын деп мен ұмытып кеткендей болдым. Құн деген, мына күндік дегенді. Күндікті ха мен Қытайдың ерігіл мезан ха мезан хүн деп оны оқығанда Қытайдың бір диалектісінде шүн деп оқыған екен. Шүн. Ал анау ха мен оқитын болсам күн. Күннің өзі ха ұқсап келеді. Күн. Күн империясы. Ал оның пактың басқа қандай пактың бар деген сұрақ қойылады бұл арада. Мәселен, өзіміздің мына таңбалтас Алматының жанында. Күнбасты адам. Бұл жалғыз осы емес. Алтай тауында осындай күнбасты адамның сіз мыңдап табасыз. Оның дәуіріндегі сіздің қандастар. Боғытас дейтін бар. Боғытастағы скип дәуірінің. Сонда Боғытастың бір жақ бетінде күн, бір жақ бетінде ай. Айдың ішінде тәуешігінің суреті бар. Енді ғұндардың туында күн ай. Аллаһ енді оны қайдан таптыңыз дегенде ғұндардың мына мұлыларына өте терең қазады. Кейбір мұлылар 22 метр жердің бетінен 22 метрге шегіп деп түседі. Міне сонда бір молада алтыннан, енді біреуінде күмістен, енді біреулерінде темірден жасаған жаңағы геріп дейміз ғой енді, елтаңба. Жаңа күн мен ай сызып кеткен. Енді жаңағы тағы да бір қызық дүние бар. Мына жаңағы Сиян бидің хандығын құрған Тайшуға әкесі үш жыл тоба әскерінде жүреді. Әскерде болып соғысып шығып келеді ғой. Келсе әйелі бір ұл тапқан. Ой мынау не? Қазақта айтады ғой, менде аңтаң апамдаңтаң енді осындай болып қалды деп. Сосын қалай солай болады? Енді ол ер азаматтың намыс. Бүкіл бүтін тайпаның намыс. Сонда айтады, бір күні малдың артында кетіп бара жатқан кезімде дейді, мына
aspan çatırlap kadimgide neme etip nayzağa oynap sosun kiyin jaŋbır demes burşak jawıt deydi. Sosun akı bulduk alay bolup ketti bitip aspan karap bitip turup edim ağzıma bir burşak tüsüp ketti deydi. Sosun jutup koydum deydi. Jutup koysam artından men eki kabat bolup kalpmın. Sondan bul bala mümkün Tangirdin balası bolar. Deyt aytkanday ol artından patça boldu. Ana akesi ıza bolup mana öltürüngdör joğaltındır dep ana uvazilerine uvazdeyim ba dostlarına aytat oyunda eski ol armiyadan gelgen soldat koy endi. Sonra ana çeşesi birewderge tapsırıp baktırıp 15 sonra alsa kelgen kizdeginin atağı çıkıp bagı jigittin tan suqayının atı çıkıp sonsoñ endi ana özünün akesi de ölet osı kezde. Sonra oybay osunday Tanışıkoy dedim bir batırı jigit çıktı 14-15 yaşta. O işkimdi mağına jılatın ne bize ahtahtı batırı bol. Dip izdese sol bala. Sonra kelip siyan bilirdin patçası bol. Şimdi misal ne miydi de varım. Bodunçır. Bodunçır'ın teşesi alın üçün. Alın oğa. Yedirinde melik деген бул кул болгон. Күйөө бирде кайтып кеткен. Сол кул күйөөнүн калган эки кул бар. Сосын энди анау кул менен жүрөт го. Кул менен жүрүп үч балалы болот. Сосын анда алгачкы күйөөнүн калган улдар айтат: "Акемиз жок. Сиз мына баланы кайдан таптыңыз?" дейт. Баланы кайдан таптыңыз? Ой карагым, мен бала табайын деп тапкам жок. Таңга жакын уйктап жаткан кезимде менин мына неменим жатырымды бир эшиктен жок чаңырактан бир ак сакалды адам ак кийимди ак сакалды адам түшүп келет дагы менин жатырымды сыйпайды. Мен ошо сени эки катып калдым дейт. Мунун бери жеген таңирдинге карай келип жатат да. А сонун ичинде жагы сол кездеги жагы көчпөлөрдүн элдеринин ойлотуп кубулугун караш. Бул мүмкүн келечекте кан болотун бала чыгар. Сол ботунчур артынан бүкүл Монголдун каны болуп чыкты. Мен ошо сыякты өтө көп кызык-кызык диндер мол. Сондуктан биздин таңир диндин аргы чыгуу тиги биздин жыл санообуздан мурунку 40 000 жыл. Ал бүгүнкү чейин биздин мына Сибирде калктар таңир дилин тутунуп отур. Тобалардын кагы жарысы тутунат, ана кой бал дейди. Altaistar deydi. Başka usak tayfaların barlı sol tangirden tutunat. Endi Amerika'da indistler, keçüeler. Bu da sol tangirden tutunat. Bu настоящий din. Nanım senin baytoğa kelmeydi. En dünyada en eski, en kari din o tangirden.